Алтын сақа ертегісі қысқартып алынды. Бұрынғы заманда бір бай өмір сүріпті. Оның бір перзенті болмапты. Соған зарығып жүріп, ақыры бір перзентке қол жеткізіпті. Бай бір күні жылқыларын суаруға көлге барғанда, көлдің ішінде қызыл түсті өкпе жүзіп жүргенін көреді. Байдың жылқылары осы өкпеден үркіп, су ішпей қойыпты. Бай оларды қанша айдаса да суға жақындату мүмкін болмайды. Сол кезде бай құрығын алып, судағы өкпені түртіп көріп еді. Өкпе суға батып кетеді де, көп ұзамай жалмауыз кемпір болып шығады да, байдың жағасынан ала кетеді. Бай қатты қорқып кетеді де, жалмауыз кемпірге: "Ат басындай алтын берейін, қоя бер. Бүкіл жылқыларымды берейін, қоя бер. Енді не берсем болады?" Жалғыз балаңды берсең, жіберемін. Келісемін. Балаңды қай жерде аламын? Ертең көшкенде баламның алтын сақасын жұртқа тастап кетейін, сен сол жерде баланы күтесің. Ертеңінде бай көшеді. Баласының алтын сақасын ұмыттырып, жұртқа қалдырып кетеді. Ауыл жаңа қонысқа қоныстанып жатады. Бала асықнағысы келіп, алтын сақасын іздей бастайды. Әке, алтын сақам қайда? Кеше көшіп жүргенде жұртта қалыпты. Бар да алып келе ғой. Әке, қайта айға мініп барайын. Жылқышыдан сұрап мін. Құрығыңды құлдыратып, жүгеніңді сылдыратып, жылқыға бар. Қайтай бетіңе қараса соны мін. Бала құрығын құлдыратып, жүгенін сылдыратып, жылқыға келеді. Бір қотыр тай балаға қарайды. Бала сол тайды ұстап жүгіндейді. Тайдың қотыры жазылып, құнанға айналады. Бала үстіне тоқым салғанда, тай дөнем болады. Ер салғанда, тай бесті апқа айналады. Бала апқа мінгенде тұлпар болып, көзді ашып жұмғанша жұртқа жетеді. Жұртқа келіп, алтын сақасын ошақ басындағы тезектің түбінен көреді. Сақаның жанында бір кемпір отыр екен. Бала кемпірден: Шеше, анау жатқан сақамды алып беріңізші. Шырағым, өзің түсіп ал, кәріліктен отырсам тұра алмаймын, тұрсам отыра алмаймын. Мен жастықтан түссем міне алмаймын, мінсем түсе алмаймын. Тай сақаның жанына жата қалады. Бала үзеңгіден аяғын суырмай, сақаны іліп алады. Тай тұра қашады. Жалмауыз кемпір қуа жөнеледі. Бала қашып келеді. Кемпір бір тісін жұлып алып, атып жібергенде, тайдың бір аяғын жұлып түсіреді. Тай үш аяқпен қашып, кемпірге жеткізбейді. Кемпір тағы бір тісін жұлып лақтырғанда, тайдың тағы бір аяғы жұлынып түседі. Тай екі аяқпен шауып келе жатып, бір бәйтерекке кез болады. Тай әлсірейін дейді. Терекке жеткенде, бала тайдан секіріп түсіп, бәйтеректің басына шығып кетеді. Жалмауыз кемпір бәйтеректің түбін қаза бастайды. Бір кезде бір қызыл түлкі келіп: "Шеше, шаршаған шығарсыз, мен қаза тұрайын, демала тұрыңыз." Жарай, түлкі. дейді. Кемпір келісіп жата кетеді. Түлкі кемпірдің тісін суға лақтырып, қазған шұқырды қайта бітеп кетіп қалады. Кемпір тұра келсе, тісі де, түлкі де жоқ. Кемпір тағы бір тісін суырып алып, күрек жасап қайта қаза бастайды. Бір уақытта тағы бір түлкі келіп: "Шеше, кетпеніңізді маған беріңізші, мен қазайын." Сен кетпенімді алып қашып кетесің. Тың қызыл түлкісі, мен сайдың ақ түлкісімін. Бұл балаға кек сақтап жүрмін. Кемпір сеніп кетпенді түлкіге береді де, өзі ұйықтап кетеді. Түлкі тағы да кетпенді суға лақтырып жібереді де, шұқырды бітеп кетеді. Кемпір тұрса, тағы да кетпені де жоқ, түлкі де жоқ. Кемпір бір тісін суырып, кетпен жасап қайта қаза бастайды. Соңында аузында бір-ақ тіс қалады. Кемпір бәйтеректің түбін қаза-қаза құлатуға жақындайды. Сол кезде баланың төбесінен қарғалар ұшып өтеді. Бала қарғаларға: "Ау, қарғалар, жайлаудағы төбеттеріме хабар айтыңдар. Мені жалмауыз кемпірден құтқарсын" дейді. Қарғалар қарқылдап ұшып кетеді. Бір мезгілде үйректер ұшып өтеді. Бала оларға да айтады. Олар да үндемей ұшып кетеді. Бір мезгілде бір қарлығаш бәйтеректің төбесінде ұшып жүріп, баланың төбесіне қонады. Бала қарлығашқа жылап тұрып тапсырады: Қарлығаш, өтінемін, жайлаудағы төбеттеріме хабар айтшы. Мені жалмауыз кемпірден құтқарсын. Қарлығаш баланың төбеттеріне барып, бәйтерек түбін жалмауыз кемпірдің қазып жатқанын хабарлайды. Бала, бәйтеректе жалмауыз кемпір түбін қазып жатыр. Төбеттер жүгіріп келіп, жалмауыз кемпірді талап тастайды.
Бала төбеттеріне мініп, еліне аман есен жетеді. Баланың аман келгеніне әке шешесі қатты қуанады. Үлкен той жасайды. Осымен ертегіміз аяқталды. Ұнаған болса лайк басып пікір қалдырып кетулерін сұрайық. Тіркеліп кетіңіздер.